Баспай Шолақұлы Бапин. Аңыз адам. Атымтай жомарттығымен аты шыққан көрнекті меценат. Тарбағатай аймағының тұңғыш уәлия. Қытай қазақтар арасынан шыққан мемлекет қайраткері. Зейнолла Сәніктің Баспай атты деректі романы бар. Бұл романда автор Баспайдың шын аты Байжұма екенін жазады. Байжұма 9 жасқа толғанда шешесі түс көріпті. Түсінде қызыр ата, сенде 2 ұл бар екен. Біреуінің атын Баспай қой, енді бірінің атын Саспай қой. Ұлың ержеткенде үйіңе бас болады, алдың толы ас болады деп аян беріпті. Ертеңінде шешесі қонақ шақырып, мал сойып, үлкен баласының атын Баспай, әнісінің есімін Саспай деп қойған екен. Мен 1929 жылы Тарбағатай аймағы Шәуішек қаласында дүнияға келіппін. Менің туған жерім тура бүтін Шығыс Түркістанда атақты болған Қызыл мешіттің қарсысында екен біздің тұрған үйіміз. Аянамыздағы көршілер, туыстар, елдер, біз бәрімен өте тату-тәтті өмір сүрдік. Құдай жазған ба, 62 жылы атақты Бапы әулетіне мен келін болып түстім. Содан бері сол әулеттің тілегін тілеп, соларға бар жақсылық болса екен деп, алыс жақын туыстарыммен, қайын жұртыммен өте тату-тәтті өмір сүріп келдім. Бұрын соңды өте көп бай қазақтар болған, атағы шыққан, көпшілікке жақсылық істеген, енді қазаққа тән мінездерін көрсете білген. Бірақ соның ішінде уәли атам орны ерекше бөлек. Ол кісінің байлығы, ол кісінің жомарттығы, ол кісінің мейірімділігі аңызға айналған жағдай. Міне біз соның шет жағасын көріп өстік. Мысалы, мен мектепте оқып жүрген кезімде, 7-ші сыныпта, Шәуішек көшесінде пәуескеге мінеп, салтанатпен өтіп бара жатқан уәли атаны талай көргім. Кейде оның жанында молақ сараңы итімен бірге болады. Сондай бір атағы шыққан, әлдеқайда атағы кеткен адамның жай бір бейшара адамды пәуескесіне бірге отыртып, өзінің бірге жүргені ол өте сирек кездесетін жағдай. Мүмкін кездеспейтін де шығар. Ал енді ақсақалым Балқаш Бафин болса, мінеки оны кісінің қайсы болғанына 32 жыл болды. 32 жыл болса, біз қай жерде бас қосақ та, жастар, үлкендер, үлкен құрметпен ол кісіні еске алып отырады. Өйткені оның орны бөлек. Ол өзі бала кезінен ұмтылған, көп нәрсені білетін, қазақ тілін бір кісідей білетін дегендей. Ал уәли атамен екеуі бірге істеген. Астыртын жұмыста, Шығыс Түркістан өкіметі қардың алдында дегенде. Енді ол кісіні кім білмейді жаным. Оны үлкен Қытай елі білсе де, Қазақстанда мақтан қылады. Ана Түркияда жатқан, ана Монғолияда жатқан, басқа мемлекеттерде шашылып жатқан біздің қазақтар ол кісіні міндетті де біледі. Енді ақшасы барлар, малы барлар көп, бірақ ол кісінің орны бөлек. Уәли ата кезінде Шәушен дейміз, ол кезде Кореяға көмек көрсетем деп бір соғыс самолетін сыйлаған. Бір соғыс самолеті деген енді ол айтып отыр, оңай. Мына Совет пен Германия соғысы басталғанда уәли ата 200 атты жабдықтарымен шекарадан өткізіп берген, көмек ретінде. Ол енді олай есте қалғандары, басқа да
кедейлерге, аурударға берген көмегі ол есепке жатпайды. Есепке жатпайды. Сол дәрежеде оның қолы ашық болған. Құдайға шүкір, оның ұрпақтары да жақсы. Осы бап әулетіне қарағандардың бәрі де елге қол ұшын берсем деп тұратын адамдар. Қашан барсаңыз есіктер ашық, қашан барсаңыз дастархандар дайын дегендей. Енді мен өзім сондай бір әулетке келін болып, кейін апа болып, енді әже болып отырғаныма мақтанамын. Баспай Шолақұлы 1945-1952 жылдары Тарбағатай аймағының тұңғыш уәлиі қызметін атқарады. 1946 жылы өкімет тарапынан берілген мінездемеге назар аударайық. Аты Баспай, жасы 56-да, шағын тоғайлық адам. Үстіне алған міндеті және қоғамдық орны халықтың қамқоршысы. Өкімет саясатына қатынасады, мемлекет саясатына араласады. Пікір айта алатын адам. Кәсібі мал бақташылық. Әр жақпен байланысы бар. Ықпалы зор, беделді адам. Мол қаржы шығарып, өкіметке берген, көпір салдырған. Уәли атам 1893 жылы Шағантоғай Шегір өзенінің бойында туған дейді. Шегір өзенінің бойында туған. 1953 жылы қайтыс болған дейді. Баспай Шолақұлы өзінің ауыл аймағының да қоғамға, халыққа аса зәрулік тудырып отырған әлеуметтік саласын үнемі қолдап отырды. Арысы шалқыған Баспай бабамыздың сол ұшақ сатып алуға кеткен шығынының орны 3 жылдың ішінде қайта толыпты. Кореяға ұшақты сыйлайтын кезде соғыс ұшағы деген нәрсені өз көзімен көрмекші болып, әуежайға келген соң, әттеген ай, мынандай екенін білгенде екеуін сыйласам болғанда екен, қос аққудай бірге ұшып, бірге қонатын депті. Сол жылы миллиардтар елінен тек 2 адам ғана ұшақ атаған. Бірі қазақтың Баспай болса, екіншісі қытайлық бай кәсіпкер Чан Шаңю. Хунбейдер келіп, бар жоғын тартып алып, тіпті осы мына 3 баланың анасы кішкентай тәтемді жалғыз өзін қалдырған, еш нәрсесі қалынбаған, ешкіммен сөйлесуге рұқсат бермеген, елдің бәрі қорыққан, байдардың жанына келем деп. Сонда ұлы жалғыз өзі жерлеген. Білесіздер ме? Жалғыз өзі жерлеген. Кейін өкімет өз қателіктерін мойындарына алып, бұларға қайтетін жағдай жасалады. Қазір енді о кісінің атында музей бар, ел деген ағылып барып жатыр дейді. Енді мына былтыр ортаншы қайнағамның кенже ұлының жылы болғанда жастар түгел бар. Өлі разы болмай, тірі байымайды дейді. Осының мағынасы өте кен, өте терең. Өзімнің осындай бір мықты, елге танымал ұрпақты әулеті деп өзімді қуанамын, соны дәреже санаймын. Өзімнің тілегім бар, Жамбылдың кемпір ретінде. Жас апамның жасын берсін, 100-ге келген бапының болыс атамдай ерлігін берсін, ол менің қайын атам. Уәли атадай байлық берсін, ол міне бүгін біз сөз етіп отырған аруақ. Сол үшті дүния сендерге жетіп бастады деп ойлаймын. Әр жерде кішіпейіл болыңдар, оқуға асығыңдар, үлкендерді құрметтеңдер, кішілерді де аяңдар. Әрбір семьяда қуаныш бола берсін, дастархан тойға қуанышқа жайыла берсін. Осы Уәли атам, болыс атам, жас апамның, бабамның, басқа да мықты, білікті
киелі аруақтар әрбір шаңырақты қорғап жүретін болсын деп тілеймін. Баспай атамыздан тамыр алған жомарттық, елге қызмет істеу, жарымжан жандарға қол ұшын созу бүгінгі баспай өрім-бұтақтарынан да үзілмей келе жатқан ата дәстүрі екенін білеміз. Өмір бойы табан ақы, маңдай терімен тапқан мал мүлкін дүние жүзінің бейбітшілігі үшін аямаған баспай атамыздың сол ұрпақтары ата жолын дәріптеп жаңғыртуда. Ғалымның хат өлмейді, шақсының ат өлмейді деген осы емес пе? Атадан аңызға, аңыздан бабаға айналған Баспай Шолақұлы Бапинге жолданған дұға тілектің бәрі қабірін нұрландырып, жатқан жерін жайлы, топырағын торқ етсін Аллам.